Нөмірі 715-ші есепте былай дейді. Есепті теңдеу құру арқылы шығарындар. Ұзындығы 4,8 см, ені 1,5 см және көлемі 18,172 см кубтік бұрышты параллелепипедтің биіктігін табыңдар дейді. Енді параллелепипедтің көлемі дегеніміз А, Б, С, ол бізде не болады? Тең В-ға. Енді А-мен бұны білеміз. Біз 4,8 көбейтілген 1,5, а С-ны X деп аламыз да. Теңдеу сонда бізде С, бізде X болып тұр, белгісіз. 18,172. Енді не істейміз? X тең болады. 18,172-ні бөлеміз 4,8 көбейтілген 1,5-ке. Енді бұл тең болады, x тең 18,172 бөлінген 4,8-ді 1,5-ке көбейту үшін өтірге назар аудармай көбейтеміз. 44 ойда, 20 ойдағы мен 24, бірге көбейтсең, мына жерде 48. 0, 2, мына жер 7, 720 болады. Дейді тұрғай, сонда 7,2 болады. Енді ондық бөлшекті ондық бөлшекке бөлу бойынша, біз білеміз, бөлгіште өтірдіңге қанша цифр болса, сонша орынға алға жылжайды. 72-ге бөлеміз, x тең 72-нан ішінде 2 рет бар. Сонда 187,2-ні 72-ге бөлетін болсақ, 187-нің ішінде 72 2 рет бар. 144 болады, мына жер 3, 43, мына жерде 2. Өтірге айырамыз, 6-дан береміз. Сонда болады 2,6 см, бұл бізде биіктігі. Биіктігі жауабы, сонда С тең деп жазамыз. Мына жерде жауабы С тең болады. 2,6 сантиметр.